Barşanızga kayırlı gün. Bugünkü videoda osındай өте керемет тәмді шығатын ватрушкидің рецептімен бөлісемін. Бізге қажетті заттар: жылы сүт қажет болады, дұрыш, қант қажет болады, сұйық май, тұз, жұмыртқа. Мұнда електен өткізіп алған дұрыс. Ең алдымен біз апарасын жасайтын боламыз. Ол үшін бізге осындай шұңқыр ыдысымызға жылы сүтімізді құйып аламыз. Үстіне осы дрожжымызды саламыз. Қантымыздан бір ас қасық қант және де екі ас қасық ұн салып, осы массаны жақсылап араластыратын боламыз. Біздің дрожжыларымыз жылы сүтте бір 10 минуттай тұрып, кішкене көтеріліп, ашуы қажет. Осылай жақсылап араластырамыз. Бетін жауып, енді осы массамызды жылы жерге бір 10-15 минутқа көтерілгенше қойып аламыз. Онымызды електен өткізіп алдық, ортасын осылай ашып, 15 минут біздің дрожжымыз тұрды. Мінекей осындай боп көтеріліп, кішкене ашыған. Осы массамызды біз онымыздың үстіне саламыз, және де тұзымызды саламыз бір шымшым. Қантымызды, жұмыртқамызды саламыз. Сұйық майымызды құямыз. Және де бәрін араластырып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Біздің қамырымыз өте жұмсақ болуы қажет. Көп ұн қосудың қажеті жоқ. Осы ватрушкиымызға керекті заттардың бәрін өлшеммен осы видеоның астына жазып қалдыратын боламын. Көріп тұрғандарыңыздай, біздің қамырымыз өте жұмсақ, қолға жапсады. Қолымызбен мыжғылап 15 минуттай илейміз. Біздің қамырымыз жұмсақ болғанымен қолға жапспайтын осындай әдемі қамыр шығады. Үстін жауып, жылы жерге көтерілгенше қойып қоямыз. Енді салмасын жасайтын боламыз. Салмасы үшін бізге творог қажет болады, бір жұмыртқа, қаймақ, қант қажет болады. Және де мен осы салмамызға ананас қосатын боламын, кубиктап, майдалап. Бұл бірақ өз қалауларыңыз бойынша қоспасаңыз да болады. Творогымыздың үстіне мен жұмыртқамызды, қаймағымызды және де қантымызды салып, блендердің көмегімен жақсылап езіп аламын. Бәрі біркелкі масса болғанша осылай біз бәрін блендердің көмегімен езіп алатын боламыз. Осылай мінекей біркелкі масса болғанша езіп алдық. Енді жақсылап араластырып үстіне кубиктап туралған ананасымды қосатын боламын. Бұл өз қалауларыңыз бойынша, бұны қоспасаңыз да болады. Осылай үстіне қосып, жақсылап араластырдым. Біздің салмамыз дайын. Қамырымыз жақсы көтерілген біздің. Енді осы қамырларымызды столымыздың үстіне алып, ватрушка жасайтын боламыз қазір. Формасын шығаратын боламыз. Азырақ ұн себеміз. Қолымызға қатты жапсып жатса, кішкене ұн сепсеңіздер болады. Қайырып-қайырып, біз шетінен үзе отыра, 80-90 граммнан үзе отыра ватрушкамыздың қамырын үзіп, осылай дөңгелетіп жасап аламыз. Осылай қолымызбен айландыра отыра дөңгелетеміз. Және де осы қамырларымызды 10-15 минутқа осылай пергаментіне қағазымыздың үстіне бойын алғанша қойып қоямыз. 10-15 минут тұрып, тағы да кішкене көтерілуі қажет. Бәрін осылай жасап тізіп аламыз. Осы жасаған қамырларымыздың үстін осылай жауып, тағы да 10-15 минутқа қалдырамыз.
Мінекей бізде кішкене көтерілді. Біздің қамырларымыз тұрды. Енді осындай стаканымыздың көмегімен біз осы булочкаларымыздың ортасынан баса отыра осылай ватрушкамыздың формасын шығарып аламыз. Осылай бәрін үстіне басып шығамыз. Бәрін осылай жасап алдық мінекей. Енді осы салмамызды осы қамырымыздың ортасына жайғастырамыз. Салмамызды көбірек қылып қосамыз. Біздің салмамыз ағып кетпейді. Өз формасын жақсы ұстап тұратын болады. Ортасына осылай жайғастырып шығамыз. Молынан салсақ, біздің ватрушкамыз өте дәмді шығады. Бір жұмыртқамызды шағып аламыз. Жақсылап араластырып, осы ватрушкаларымыздың бетіне жағып шығатын боламыз. Қызып тұрған печкамызда 15-20 минуттай пісіріп аламыз, немесе шет-шеті қызарғанша қойып пісіріп алатын боламыз. Печкамызға жібереміз енді. Біздің ватрушкаларымыз осындай болып, әп-әдем болып пісіп шықты, өте дәмді болып шығады. Біз ватрушкаларымыздың піскен-піспегенін осылай тексеретін боламыз. Шетіне саусағымызбен басқанда ол өз қалпына тез келетін болады. Мінекей ортасы да жақсы піскен. Жасап көруге кеңес етемін. Астарың дәмді болсын.